Assalamualaikum. Сол баяғы Шығыс Қазақстандағы мал бордақылап жатқан қора. Бүгін ауа райы минус 25. Күн резко суытып кетті. Бұқалар арт жағынан астыларына опилка төсейміз. Астыларында опилка. Барынша қолдарыңыздан келсе, опилка бар болса, кейбір жерлерде қымбат енді опилканың бағасы. Бұл жақта көбінесе тегін опилка. Өйткені айналамызда толған пилорам, өзіміз орманның жанында тұрамыз. Опилка тегін, бірақ сол тасып алып келу жағынан ғана ақша төлемесеңіз негізі тегін. Осылай астына опилка төгіп қойсаңыз, малдың асты құрғақ болады. Бірақ енді қайткенімен де бордақыда бүйтіп байланып тұрған малдың үстін тап таза қылып тастау өте қиын. Мынар уже малдар түлеп жатыр. Мына күйеулерінің осылай сандарында қатып қалады. Бұл бәрі басында бір екі апта көлемінде алғаш байлаған кезінде опилка болмаған, сол кезде үстіне қатып жабысып қалған. Енді бұл күн жылымай үсті басып түлемейінше осылай кетеді. Сол байланып тұрған бұқалар бар. Міне пайылкалар, міне орталарында. Мынаның асты, мына жер бетон. Мынау бетон 50 сантиметр бетон, былай 150 сантиметр пол. Мынау суы астынан былай бетон қоса бекітілген. Барынша енді бұқалар бір күн сүзіп жұлып жүрмесін дегенше. Сосын тағы да мына ортасында бүйтіп бөліп тұрған темір тоже бүйтіп бетонға орнатылған. Пол қарағай, өзіміздің қарағай, пятерка қалыңдығы. Боқ түсетін жері тап-тап түсіріп окошкалардан міне. Біз окошкаларды қалқалап ашып қойдық. Өйткені жауап тастаса ыстық болып кетеді қораңыз. Міне сіздерге айтқан поликарбонат деген материал біраз сырты қырау-қырау болып тұр. Міне пластик сынып қалмайды. Суықта қатпайды ол. Мықты материал. Суықта қоқиып қатқылмайды. Міне екі таза белгілау үй бұға. Мыналар қандары аралас. Барынша бұқалардың арасын бөліп тастасаңыз, каждый бұқаны жеке-жеке бөліп тастасаңыз да жақсы. Жеке-жеке бөліп тастасаңыз да жақсы. Өйткені бірін-бірін мазаламайды олар. Бірін-бірін мазаламаған бұқа бірін-біріне тиіспесе жемді де жақсы жейді. Бір жасқа толды міне. Симментал. Бойлары биік. Сүйектері жуан. Сондай болады, бірақ белоголовый өзіміздің ақбас. Бәрі бірдей жақсы. Мынау да симментал. Мынау міне ақбас пен аралас симментал ма, сондай порода. Міне мынау ақбас. Түрі. Ол жалқау болады бұлар. Жемді жеп тойып алғаннан кейін жата береді бұндайлар. Бұлар көрдіңіз бе не? Былай тұр, былай тұр. Майды. Осындай санның екі ортасында майлы болып бүйтіп етті күшті жинайды бұлар. Қабырғалары майлы, қалың болады не. Қабылға мынау ет мынау бары толып тұр, бұқылдап тұр. Мойындары жуан, кеуделері мына арқа, мына омыртқаға, мына сүбесіне дейді ғой, осы жерлерге ет қалың жинайды. Сондықтан басады бұл бұқалар салмақты. Мен мынау да осындай белоголовый мен симментал сиырлар араласқан басады бұл бұқалар салмақты. Мен мынау да осындай белоголовый мен симментал сиырлар араласып туғандар ғой. Арқалар жалпайып
А сизге силерге газ көрсөтөйүн бир. Молочный сыйрлардыкы мине. Мине молочный сыйр. Мен бузалар мине. Бирас тухум начарлау. Мен көрдү. Аркалар жип-жиңишке. Бит мыналарды семиз, бирок өтө катты семиз. Мисалы мине мына бука. Алып келген кезинде экөө бирдей болгон. Мынау азыр бир 190 ак кана келип чыгып, мына бир 230 келген кетип калды салмагы. Сементалдар өз кесек болот, бирок мына мода белоголовый мына кып кичинте мына ал жаска толмаган мына 5-нчи айда бирок май кезинде бирок болотун чыгар жаска. Мына мода белоголовый нарластырып калган чечилер сементал. Мына байкасаңдар мына арка жагы калай. Жазык аркалар. Мына стандардын ортосуна булай жинай дейт, майды жинайт дейт. Мынанын баарлыгы толган турган эт пен май. Мынау бир сементал менен араласкан сразу ажыратууга болот. Мүйүздөрүнө карап, түрлөрүнө карап. Мына эле мисалы белоголовый өзүбүз. Мына бир кан араласкан, бирок бул да таза. Көрдүңүз бе майды калай жинайт? Мынанын баарлыгы эт менен. Мыналарга энди 3 айдан асты, 3 ай 10 күн ба сондой гана болду. Этти осылай жинейт мен. Мыналар уже барлык. Барынча тапсаңыздар мен осындай порода жаксы. Мен аралас болсун хотя бы. Таза болмаса да кан аралас болгалар. 5 породныйдан караганда этти жаксы жинейт. Қоранышын өте ыстық қыстаудың қажеті жоқ, өте суық болғанның да қажеті жоқ. Су қатпаса болды негізі, су мен астындағы боғы қатпаса. Қоранышы жайлы деген сөз. Сквозняк болмау керек қоранышында. Сквозняк жасасаңыздар бұқалар ауыршаң болып қалады. Сквозняктан жел ұстап, сөйтіп ауырып қалады көбінесе. Әне ар жақ қатар ар жақта. Ол жақта да үлкендер бар, мына жақ бірақ. Мына жақ қатардың байланып тұрғанына 3 ай, 10 күн, 15 күн сондай болады. Босатылған жоқ ешқайсы. Барлық сол кезден бері байланып тұрған бұқалар. Аралары былай сумен тұр, бірақ бөлінбеген ғой. Үстіп екеуі достасып алады. Бір-біріне көп тиіспейді. Бірақ бөліп тастаңыздар, ортасын. Каждыйын жеке-жеке қылып. Тіптен жақсы. Оттықтарында бөліп тастаңыздар. Каждыйдың алдында өзінің оттығы, өзі бөлек жемшеп жейтін жері. Сонда өзінің каждыйдың нормасын білесіз. Қанша шөп салу керек, қанша жем жейтін де білесіз. Сонда сүйтем деген жақсы. Тағы да бір айтып кететін. Кейбір кездерде енді көп сұрап жатады. Мына 3 ай болды, 4 ай болды бордақладым. Малым салмақты баспады, семірмеді деп жатады. Сондай жағдайлар кездесіп жатса, сондай кісілерге айтарым, енді бірақ мен бір бұл саланың бір маманы, бұл саланы оқыған кісі емеспін. Бұның барлығы айту бала кезден көріп өскен нәрсе. Өзіміздің бәленбай жыл практикамыз бар. Негізі мамандығым бұл саламен вообще ұштаспайды. Негізі мамандығым темір жол логистика, бірақ осы салаға келдік. Бірақ мысалы айтып жатады, мысалы өспейді бұқа. Жемін де бердім, шөбін де бердім, семірмеді деген, ондай болады кездеседі. Сонда барынша бір екі айдың ішінде байқадыңыз бұқаның семірмегенін. Значит, не тұқымы дұрыс емес, не денсаулығы дұрыс емес мал болғандықтан, ондай малдарды ары қарай 7-8 айға дейін жемдеп қажеті жоқ. Барынша көзін құртып сойып, өзінің жеген жемін, шөбін ақтаса ген, ақтап жатқан күннің өзінде де жақсы ол пайда. Орнына дені дұрыс мал алып келсеңіздер, мыналар бүйтіп байқасы болады екен. Орнына дені дұрыс мал алып келсеңіздер, сол кезде ұтасыздар. Ал бүйтіп бостан бос семірмейтін малды ары қарай жемдей берген, оған бостан бос құрдан құр жем бере берген одан пайда көрмейсіздер. Мысалы ондай бұқалар күніне 500 грамм ғана живой вес қосса, живой вес дейді ғой өзін тірі салмағына. Дені дұрыс мал бір келіден артық қосады. Сондықтан
көп айтып жатады, мен осыншай ұстадым, бұл енді мал бордақлау дегеннің пайдасы жоқ екен. Ешқандай пайда көрмедім, ешқандай салмақ баспады деп айтып жатады. Міне мысалы міне. Мына қара бұқа алып келдік, 3 ай болды міне. Екеуі бірдей болған. Екі бұқа екеуі. Мынау бір газ 190 қана келді салмағы. Мына жанындағы бұқаның салмағы 230-220 келді. Мүмкін 210, нақты білмеймін. Сондайдың айналасында. Мына бұқан былайша айтқанда семіріп келе жатыр, бірақ жай семіріп келе жатыр. Енді барынша осындай бұқаларыңыз тұрса, сойып орнына дұрысын тапсаңыздар, алып кеп қойғандар сен. Мен де өзіміздің ойымызда жоқ, міне мына бұқаны сойып орнына бір жақсы жерден бір жақсы бұқа кездесіп жатса, орнына алып кеп қойған тиімдірек та. Әйтпесе бұл. Бірақ бұл енді өз жемді де бір керемет жемейді. Бұл бір денсаулығыңды гәп бар деген сөз де, бұл жемді толық жемесе. Басында біраз байқап жүрдік, кеудесінде сырлы бар. Біраз өкпесі жағында бір проблемасы, өкпесінде проблемасы бар. Сондай бұқалар байқасаңыздар, оны жемдей бергеннен толқы жоқ одан. Міне, рулондар. Немецкий преспен қысылған рулондар. Салмақтары 300-350 келіге дейін тартады. Мынаның ішінде жабайы жоңышқа және житняк дейді ғой. Орысша житняк дейді, қазақша қандай атау қандай екен білмеймін. Мен бұлай жиналады рулон. Мынандай бір рулон ішінде тұрған 64 басқа 2,5-3 күнге жеткізем. Мына жақта далада сиырлар жүр. Үйде бір 4-5 сиыр бар солар. Жем склад міне сыртта тұрған. Міне қораның сыртынан былай бер жағына навес бар. Жақсы ыңғайлы бүйтіп. Бір екі күн бұрын опилкалы келгенмін, соны ақырын ақырын қолым босағанда мына жаққа қарай тасып жатырмын. Жинап мына жаққа огород бос жерлер. Күн суық. Мына жағынан мына окошкадан лақтырғаным енді 3,5 айдың ішінде. Не дәрім, не дәуір шықты енді, не дәуір көп.